Қайырлы күн, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі, студияда Армангүл Тоқтамұрат, сурд аудармада Шырын Жыңғабыл. Маңғыстауда жасыл сутек өндіретін зауыт салынбақ. Бүгін Германия президентінің елімізге жасаған мемлекеттік сапар аясында осындай келісімге қол қойылды. Неміс технологиясымен бой көтеретін кәсіпорын жасыл энергетиканы дамытуға жол ашпақ. Ал жобаға салынатын инвестиция көлемі 50 миллиард доллар. Бұдан бөлек президенттер Қазақ-Герман стратегиялық серіктестігінің жай-күйі мен даму перспективаларын талқылады. Саяси диалогты нығайтуға сауда, экономика, инвестиция, энергетика, көлік және логистика салаларындағы ынтымақты тереңдету етуге ерекше назар аударды. Жалпы Германия Қазақстанның Европалық одақтағы маңызды сауда экономикалық және инвестициялық серіктестерінің бірі. Германияның Орталық Азия елдерімен сыртқы саудасының 80%-ден астамы біздің елге тиесілі. Былтыр сауда көлемі 10 миллиардқа жеткен. Енді соны арттыру көзделіп отыр. Қазақстан Германия экономикасын энергиямен және қажетті шикізатпен тұрақты қамтамасыз ете алады. Бұл қазіргі күрделі геосаяси және геоэкономикалық кезеңде аса маңызды. Неміс тарапының өтініші бойынша Швед қаласында мұнай өңдеу зауытына Қазақстан мұнайын жөнелту соның нақты мысалы. Біздің байланыстарымыз берік. Былтыр екі елдің арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнағанына 30 жыл толды. Осы сапар арқылы екі ел арасындағы жан-жақты байланыстарға қатысты ұстанымдарымыз, өзіңіз атап өткендей, қазіргі күрделі халықаралық жағдайда Қазақстан мен және Орталық Азия елдерімен серіктестікті кеңейтіп, қарым-қатынасымызды нығайтуды көздеп отырмыз. Волонтерлар тұтас елдің саясатын өзгерте алады. Әлемде мұндай тәжірибе жетерлік. Астанада өтіп жатқан халықаралық волонтерлар форумында бұған бірнеше мысал айтылды. Шараға қатысып жатқан әріптесім Оңғар Алпысбайұлы тікелей эфирде толықтырсын. Оңғар, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Оңғар, сізді тыңдап тұрмыз. Иә, Армангүл, мұндай мысалдар бүгінгі панельдік сессияларда өте көп айтылды. Алысқа бармай-ақ, көрші Қырғыз Республикасында экологиялық волонтерлар ыстық көлдегі мәселені көп көтерген екен, экологиялық мәселені. Соның арқасында заң бойынша ыстық көл жағасында пластик ыдыстар мен полиэтилен пакеттерді пайдалануға тыйым салынған. Тура осындай мысалдар әлемнің әр түкпірінен бүгінгі форумда көп айтылды. Ал қазақстандық волонтерлардың жасап жатқан жұмысы туралы маған толық айтып беру үшін Түркістаннан келген волонтер Асылзат Құрманова қасымда тұр. Асылзат, бірінші форумнан бастасақ, сіз үшін ең ерекше тәжірибе қандай болды? Бүгінгі форумдан өзіңіз үшін не алдым деп ойлайсыз? Жалпы осы халықаралық волонтерлар форумына 34 елден 400-ден аса волонтерлар келіп жатқанынан барлығымыздың хабарымыз бар, бірақ та панельдік сессиялар болып жатқан кезде мені таңғалдырған бір жағдай болды. Себебі экологиялық мәселелер қозғалған бір сессияда 87 жастағы италиялық волонтер Арал теңізі мәселелерін әлі де талқылап жүргендігін айтып өтті. Сол кезде кәдімгідей таңданыс болды, себебі жалпы біз үшін волонтер деген ұғым ол жасы 30-ға жетпеген, не болмаса жасы 40-қа жетпеген жаңағыдай жастардың ісі, жастардың жұмысы деп түсініп жатамыз. Маған жүрегіме жеткен және де бір өте керемет ерекше әсер алған осы болды, себебі жасы жетсе де әлі волонтерлікпен, еріктілікпен біреуге көмектесу үшін өзін құрбан етіп жүрген адамдардың көптілігі. Түсінікті, бұны құрбан деп айтуға да келмейді шығар. Ал өзіңіз волонтерлікке қалай келдіңіз? Жалпы біреуге көмектесу деген ол түркі дүниесіндегі адамдардың қанына сіңген қасиет деп білемін. Себебі бала кезімізден әке шешеміздің көршілердің үйлеріне барып көмектесіп жүргенін көріп өскеннен кейін ба бұндай волонтер деген ұғым мен үшін жат бола қойған жоқ. Мектеп кезінен бастап белсенділікпен араласып жүргеннен кейін, университет қабырғасына келгеннен кейін біз волонтерлікпен ары қарай өзіміздің жұмысымызды жалғастырдық. Сіздің ойыңызша неше жасыңызға дейін волонтер боласыз? Менің ойымша бұйырып жатса енді бір 50-60 жасымызға дейін боламыз деген ойдамын. Жақсы, рахмет, жұмысыңызға сәттілік. Құрметті көрермендер, волонтерлер форумы, халықаралық волонтерлер форумы ертеңде жалғасады, біз ақпарат таратуды жалғастырамыз. Армангүл. Рахмет, әріптес, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Оңғар Алпысбайұлы болатын. Каспий банк қызметкерлерін кепілге алған Алихан Мұрадов сот шешімен 2 айға қамалды. Бұл туралы қалалық соттың ресми сайтында хабарланды. Айта кетейік, 18 маусымда Достық көшесі бойындағы Каспий банк филиалына кірген күдікті тапаншаға ұқсас затпен қорқытып, 7 адамды кепілге алған. Келіссөз жүргізген соң арнайы жасақ қызметкерлері 30 жастағы ер адамды ұстады. Ешкім зардап шеккен жоқ.
Астана маңында кеше басталған өртті сөндіру жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Қорғалжын тас жол мен Қосшы қаласы бағытындағы айналма жол арасында қураған шөп пен қамыс өртенгенін кеше хабарлаған едік. Жалынды сөндіру екінші тәулікке ұласты. Қазір өрт сөндірушілер құрғақ шөптің бықсыған жерлерін өшіріп жүр. Өртенген жердің жалпы аумағы 80 гектарға жеткен. Бүгін 17 рет тікұшақ пен су төгілді. Жалынмен күреске 37 бірлік техника, 6 суару машинасы мен 185 адам жұмылдырылған. Ақшта 20 миллионын астам адамға қолайсыз ауар айы қатер төндіріп тұр. Бір штаттарда дауыл соғып, бұршақ жауып жатса, енді бірінде апта бастық жергілікті тұрғындарды әуреге салды. Ал кеше Техаста құйын болып, бірнеше адам көз жұмды. Меншікті тілшіміз Жалғас Сәдібекұлы толығырақ айтсын. Ақштың оңтүстік орталығында орналасқан Техаста бір уақытта бірнеше торнадо тұрған еді. Салдарынан әсіресе Перитон қаласы қатты зардап шекті. Үш адам қаза тапқан, оның ішінде 11 жасар бала да бар. Түрлі дене жарақаттарын алған 100-дің үстінде адам ауруханада жатыр. 30-дан аса үй жермен жексен болған. Қазір құтқарушылар қирандыларды аршып, тірі қалған адамдарды іздеп жатыр. Құйынның қатты болған соншалық ауыр жүк көліктерінде төңкеріп тастаған. Жалпы шаһардағы 8000 тұрғынның үйі мен бизнесіне зақым келді. Электр және телефон желілерде үзіліп, кейбір аудандарда қозғалыс тоқтаған. Штат губернаторы табиғи апатқа байланысты төтенше жағдай жариялады. Ұлттық ауа райы қызметтің хабарлауынша Техастан бөлек Оклахома және Мичиган секілді бірнеше штатта дүлей дауыл тұрды. Ал Миссисипи мен Флоридада қаза тапқандар бар. Құйынның кесірінен елдің оңтүстік бөлігіндегі штаттарда 100 мыңдаған тұрғын үй мен бизнес нысандары жарықсыз қалды. Халық тек құйыннан ғана емес, тас бұршақтан да зардап шегіп жатыр. Арканзастың ондаған қаласында кенет түскен тас бұршақтан көптеген тұрғын үйлер мен көліктер бүлінген. Синоптиктер елдің оңтүстігі мен Атлант жағалауларында құйын соғу мүмкін деп мәлімдеді. Оның ішінде Алабама, Арканзас штаттарында торнадо қайта тұрады деп санайды. Ел астанасы Вашингтонда да дауыл көтеріліп, тас бұршақ жауы ықтималдығы басым. Жалғас Сәдібекұлы, АқШ, Вашингтон. Бельгия астанасы Брюссель тұрғындары көшедегі базарларға жиі баратын болды. Олар қымбатшылық күшейгендіктен осылай етуге мәжбүр. Елдегі федералдық жоспарлау бюросының дерегінше корольдікте инфляция деңгейі 2022 жылы 9,125%-ға жеткен. Сондықтан жергілікті халық қаржы үнемдеу үшін тауарды арзанырақ сататын сауда нүктелерін таңдауға көшті. Елге оралсақ, жол ережесін бұзған, жылдамдығын асырған жүргізушіні қорғау жүйесі анықтайды. Бағдарлама жақын маңдағы полицейдің планшетіне қауіпті жүргізушінің жақындаған туралы белгі береді. Құқық қорғау саласына енгізілген жаңашылық цифрлық технологиялармен мәжіліс депутаттары танысты. Еркін патруль жылжымалы кешені Digital Crime Lab пилоттық жобасында бар. Полицейлер бейнекамералардың көмегімен жыл басынан бері 4300-ден астам қылмыстың бетін ашты. Дегенмен бүгінгі кезде мен қазір көзім жетіп отқан нәрсе мынау материалдық техникалық тұрғыдан қамтамасыз етілуі полиция қызметкерлерінің. Ол бір, екіншіден шешім қабылдауда мынау жедел іс қимылға көшуге мүмкіндік беретін техникалар мен жаңа шешімдердің пайда болуы қуантады. Мемлекетімізді дамытамыз десек, мемлекетте қауіпсіздікті қамтамасыз етеміз десек, оның жалғыз ғана жолы бар, ол полицияны күшейту. Күшейту деген жаңағы техникалық тұрғыда, басқалай жаңағыдай заңдық тұрғыда жаңағыдай күшейту, осындай жағдай жасау, бір сөзбен айтқанда. Қарағандыда ерте көктемде енді жолдар асфальт қармен бірге еріп кетпейді. Барлық жөндеу құрылыс жұмыстары оған қатысушылар түгел тексеріледі. Жалғыз портфельмен мемлекеттік сатып алу байқауына түсетіндер мүлде шеттетіледі. Тілшіміз Руслан Нұрланұлы Кеншілер шаһарынан айтсын. Биыл Қарағандыда жол жөндеу жұмыстары жылдағыдан кеш басталды. Себебі барлық жоба ведомстволық сараптамадан өткен. Сол арқылы жұмыс тәжірибесі техникасы жоқ фирмалар анықталған. Бұл өз кезегінде жол сапасын жақсартуға және де қаражатты үнемді жұмсауға жол ашады. Ғарышкерлер көшесіндегі жолды соңғы рет 7 жыл бұрын жөндеген. Ол кезде тек бетіне ғана жұқа етіп асфальт төсей салған. Бұл қаланың орталығына апаратын маңызды күре жол. Тәулігіне 10 мың көлік өтеді. Ескі жолдың ойшұңқыры жүргізушілерді әбден мезі қылған. Көктемде бұл көшелерді су басып, жаңағы жолдағы ямалар дейміз ғой, солар бәрі автокөліктердің жүруіне кедергі болатын. Ремонт жүріп жатқаны осы жолдың өте халыққа да, өзге қала тұрғындарына да дұрыс болады.
Қазір ұзындығы 4 шақырым жолға күрделі жөндеу жасалуда. 4 жолақты бұрынғыдан анағұрлым кең болады. Ең бастысы жолды бұрынғыдай су баспайды. Себебі суағарлар қоса салынады. Суағарларының өзі 2,5 шақырымдай. Бойында төртілген су құйылатын құдықтары болады. Әрқайсысында сүзгіші бар. Тазартылған су әрі қарай құбыр бойымен кетеді. Жаңашыл жобалар арнайы сараптамалар қорытынсы бойынша таңдалып алынған. Мамандар жұмыс сапалы істелу үшін құрылыс аумақтарында жолшылармен бірге жүріп, қанша қаражат қажеттігіне көз жеткізген. Жаңа сараптамалық тексеру негізінде мердігерлік компаниялар мемлекеттік сатып алуға қатысу кезінде қызмет бағасын 5%-ден артық төмен көрсете алмайды. Әдетте жұмыс тәжірибесі, техникасы, рұқсаты жоқ фирмалар әйтеуір тендерді жеңіп алу үшін бағаны мейлінше түсіріп бағады. Кейін жұмысты сапасыз орындап, жолдарға екі рет шығындалып жатамыз. Биыл қалада 72 шақырым жол жөнделеді. Орташа жөндеу жұмыстары үшін 6 миллиард теңге бөлінген. Соның ішінде өмір бойы шаңы шығып жатқан 50 көшеге алғаш рет біртіндеп асфальт төселе бастайды. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Шығыс Қазақстан облысындағы Бұқтырма су қоймасының жағасында туризмді дамытуға барлық мүмкіндік бар. Ол үшін жыл басында ауқымды жоба жасалған. Жағажайлар реттеліп, заман талабына сай арбат салынуы тиіс болатын. Алайда бұл жұмыстар әлі басталған жоқ. Есесіне жағажайды қоқыс басып барады. Жаршыға Өскемен қаласы мен оған жақын ауданның тұрғындары Бұқтырма су қоймасының жағасына ағылады. Өйткені Алакөлге жетудің азабын жұрт жақсы біледі. Сондықтан облыс басшылығы биылдан бастап Бұқтырманың бойындағы туризмді түлету үшін бірнеше бағытта жоба жоспар жасаған. Бірақ нақты жұмыс қашан басталатынын ешкім білмейді. Пока я не вижу никакого. Қазірше ешқандай жұмыс жүріп жатқан жоқ. Негізі жағажай жөнделіп апаттандырылады. Жаңа арбат салынады деген. Бірақ міне маусым айының ортасы болса да ешқандай жұмыс басталған жоқ. Қазір жұмыс істеп тұрған нысан иелері жағажайдағы қоқыс мәселесі әлі реттелмей келе жатқанына алаңдаулы. Мусором у нас вообще беда. Жыл санап жағажай ластанып барады. Қоқыс шығаратын ешбір компаниямен келісім жасалмаған. Жаңа Бұқтырма кенті бізге қызмет көрсетпейді. Сондықтан жеке көлікпен таситындарға жалынамыз. Жергілікті тұрғындарды кенттің ішіндегі инфрақұрылым мәселесі алаңдатып отыр. Халық есік терезесі жоқ үңірейген үйлер мен шұрық тесік жол және шаңы шыққан ауланың жөнделгенін күтіп жүр. Обещали отремонтировать дороги. Бұқтырма кентіндегі ішкі жолдар бірде бір рет жөнделген жоқ. Кейде туристерден өзіміз ұяламыз. Біз үшін жағажаймен қоса ауылдың ішінде реттеу керек. Ауылдың ішімен инфрақұрылымды реттеу үшін биыл облыс қазынасынан 1,5 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаржыға абаттандыру жұмыстары істелмек. Алайда жергілікті әкімдік үшін ең басты мәселе жағажайдағы демалыс нысандарын тіркеу. Қазіргі кезде бізде тіркелген тек қана 90 жаңа демалыс базасы бар. Бірақ та өздеріңіз көргендей жағаның бәрі демалыс базасы, соның бәрін қазір реттеп, бәрін санын реттеп, бәрілігін бірдей тіркеп, баяғы сол кезде ғана бізде салық жоғарылайды. Салық түсімін жоғарылату үшін кәсіпкерлердің нысан кенттің өзіне тіркеу. Қазір 4,5 мың тұрғыннан жылына 39 миллион теңге салық жиналады. Бұқтырма су қоймасының жағасында қанша демалыс нысаны бар екенін ешкім айта алмайды. Ал жағажайды дамыту әзірше қағаз жүзінде қалып отыр. Олжас Керейхан, Нұржан Қалекенов, ұлттық арна, Шығыс Қазақстан облысынан. Парижде өтіп жатқан авиациялық көрмеде 500 ұшаққа тапсырыс берілді. Бұл рекордтық көрсеткіш. Лайнерлердің барлығын Үндістанның Indigo әуе компаниясы сатып алмақ. Бұл елге кететін ұшақтарды Airbus компаниясы жасаған. Әуе тасымалы саласы өкілдерінің болжамынша авиасалонда 2000-дай ұшақ сатылуы ықтимал. Пандемия аяқталғалы әуе компанияларының нарықтағы белсенділігі қайта күшейіп келеді. Әзірге осы, келесі ақпарат топтамасы 20:00-де эфирде жүздескенше, әрі қарай ауа райы мәліметі.